ертеде қылышынан қан тамған зұлым ханның ай десе аузы, күн десе көзі бар жалғыз қызы болған екен. Бұлаңдап бой жеткенде бір жарлы жігітке ғашық болыпты. Жауқасындай жайнаған ханшайымның бір қарапайым сарбазға көңіл ауғаны туралы сыбыс күндердің күнінде патшаның құлағына жетеді. Көп көзінен, ел сөзінен намыс буған хан перзентінің бақытын емес, қара басының беделін ойлайды. Сөйтіп, қатыгез ханның қаһарына ұшыраған қос ғашықтың тағдыры тым қайғылы аяқталады. Я, хан дөлер, қара дөлер. Махаббат өлмес, мейірім өлмес. Шаншархан патша мен ханшайым өлшеулі өмірдің соңында екі періштені бауырына басып, мәңгілік мекенінде панасына алып жатқан сияқты.